Адам кезе бір рет жіберген қателігінен өмір бойы таяқ жейтін сияқты. Әлде маған ғана осындай тағдыр тиесілі болды ма, білмеймін. Мүмкін тағдыры ұқсас жандар болса, ақыл қосар деген ниетпен сіздерге айтып отырмын. Университеттің 3-ші курсына дейін бірде-бір жігітпен жүріп көрген емеспін. Кейде соным үшін қысылатынмын да. Құрбыларым бірнеше жігітпен жүріп, біраз тәжірибе жинап үлгерсе, мен өзімді артта қалған адамдай сезінетін едім. Бір адамдай көркім бар, сабағымды жақсы оқыдым, мінезім де жаман емес. Тек бала күнімнен өзімнің қыз екенімді сезініп, таранып, сыланып көрмеппін. Ағаларымның соңынан еріп жүрген соң, қыз екенімді ұмытып та кеткен шығармын. Маған сөз салған жігіттер әрине болды. Бірақ ешқайсысын көңілім қалаған жоқ. Сөйтіп жүргенде Жанат есімді жігітпен таныстым. Бір-бірімізді ұнатып жүре бастадық. Шынымды айтсам, 19 жасқа дейін сүйісе білмегенім үшін қатты ұялдым. Мен өзім туралы ештеңе айтпасам да, ол өзі сезген болу керек. Тіпті ол үшін бұл жағымды жайт болғанда секілді. 4-ші курста екеуміз жатақханада бірге тұрдық. Үй ішімнен біреу-міреу келетінін білсем, оның киімдерін көрші бөлмеге тығып, бөлмеде ер адам тұратынын білдірмеуге тырысамын. Кейде Жанатқа қашанға дейін жасырынып тұрамыз, үйленейікте деп ойымды білдірсем, тұра тұрайық, әзірге жағдай жоқ. Алдымен оқуыңды бітіріп ал деп қашқақтайтын. Өзі сырттай оқиды. Анда-мында жұмыс істеген болады. Бірақ тұрақты жұмыс емес. 4-ші курстың соңына қарай мен аяғымның ауырлап қалғанын сездім. Жағдайдың осындай арнаға бет алғанын білген Жанат көзден ғайып болды. Не ештеңені ашып түсіндіргенде жоқ. Не кетуінің себебін айтпады. Әйтеуір, бір-ақ күнде жоқ болды. Сол кеткеннен мол кетіп, оралмады. Ара-тұра жанында жүретін жолдастарын көре қалсам, олар өздері қылмыс жасағанда менің алдымда қипақтап, менен қашқақтап, маған мүмкіндігінше көрінбеуге тырысатын сияқты көрінеді. Сөйтіп, не үйдегілерге айта алмай, не тығырықтан шығарға жол таппай мең-зең күйде жүргенде, сыныптас құрбым қояр да қоймай туған күніне шақырып, сол жерде артымнан қанша жүгіргенімен кезінде өзім қарамаған парталас сыныптасым Айбарды жолықтырдым. Ол бұл кезде бір балалы, әйелімен ажырасқан болатын. Баланы Айбардың әке-шешесі келіндеріне бермей алып қалыпты деп естігенмін. Туған күнін тойлағалы отырған құрбым да күйеуінің мінезіне шыдамай ажырасып кеткен болатын. Сөйтіп, бағы ашылмаған бір қатар сыныптастар бір-бірімізді көріп, көзайым болып бір жасап қалдық. Кейіннен түсінгенім, Айбар менімен сөйлесу үшін осында келген екен. Тура сол күні-ақ үйлену туралы ұсыныс жасады. Бірақ мен оған бәрін ашық айттым, жасырмадым. Мен басқаның баласын көтеріп жүріп қалай үйленемін? Осы баланы өмірге әкеліп, соны асырап ержеткіземін. Ендігі өмірім тек балама ғана арналады дедім. Айбар үнсіз қалды. Темекісін үсті-үстіне тартып, біраз отырғаннан кейін ойлағанымның дұрыс екен. Ол баланы туған баласындай көретінін айтты. Бірақ мен ешқандай үміт күтпегені жөн екенін баса айттым. Сонымен әңгімеміз тәмам болды. Мен бір шешімге келе алмай жүргенде, балам 5 айлық болды. Ішім біліне бастады. Құрбыларым не болса да Айбардың етегінен ұстағанымды құп көріп, ақыры көндірді. Біз ата-енеме баланың басқаныкі екені туралы тіс жармаймыз деп келістік. Айбар сөзінде тұрды. Үлкен ұлымды ешқашан басқалардан бөліп шеттеткен емес. Мінезі қандай қиын десем де, кейіннен анда-санда қол жұмсаған кездері болса да, мен үнемі сол уәдесінде тұрған үшін оған басымды иетінмін.
әлі де солай. Қайнағам мен абысыным 2 баласымен, күйеуден қайтып келген қайын әпкем 1 қызымен, бойдақ қайын інім бар. Айбар екеуміз 2 баламызбен, ата-енемді қосыңыз. Бәріміз шағын 4 бөлмелі жер үйде тұрдық. Абысыным жұмыс істейді. Үйдегі тірліктің бәрі менің мойнымда. Ал қайын әпкем істеген ісімді жақтырмайды. Артымнан түртпектеп қайта істеген кейіп танытып жүреді. Ауыз суды ауылдың ортасынан құдықтан аламыз. Үйге күніне 3-4 фляг су тасимын. 10 шақты адамға нан пісіру, кір жуу, әйтеуір тамағы бар, бітпейтін шаруа. Оның бәрін қойшы, әйел болған соң ондай шаруаны атқаруға тиіссің. Оған көндім. Үйдегі бар табыс негізінен енемнің қолына тапсырылады. Шынымды айтсам, іш киімге дейін өзі әкеліп береді маған. Ал анда-санда алатын басқа киімі ұнасын, ұнамасын киесің. Себебі ол үйде ұнамайды деген сөз жоқ. Абысыным да негізінен табысын енемнің қолына береді. Бірақ ептеп-септеп өз қажетіне жаратып, шетінен тығып алып қалатын болу керек. Ол мен секілді қиналмайды. Маған жасаған қысастығының 1 парасын оған да көрсетіп алады. Бірақ жұмыста жүргендіктен бе, оған көп тиісіп үлгермейтін. Енемнің қайдан, кімнен екенін естігенін білмеймін. Тұңғышымның әкесі басқа екенін білген болу керек. Босанғаннан кейін, аз ғана уақыттан кейін қысастықтың көкесі басталды. Бір таң қалатыным, Айбардың көзінше ештеңе білдіртпейді. Жайраңдап жүреді. Ал ол жоқта айтатын сөздері сүйегіңнен өтеді. Балам, қайнағамның балаларымен, күйеуімнің бірінші некедегі баласымен бір нәрсеге таласып қалса, арамтамақ, зәндеме, сорлы дегендей сөздердің неше түрлісін айтады. Алғашында үндемей шыдап жүрдім. Біраз уақыттан кейін ішіме симай кетті. Балаға неге ауыр сөздер айтасыз дегенім сол еді. Ой, қаңғып келген, жерді құртқан, салдақы, несін айтасың, ішіндегі бар запыранын шығарды. Сол күні бекер үйленуге келісім берген екенмін деп қатты өкіндім. Түні бойы кірпік ілмедім. Айбарға апам сезіп қойған сияқты деп шет жағасын айтып едім. Олардың шаруасы болмасын, мен өзім білем деді. Сосын ештеңе айта алмадым. Бірақ барған сайын енем екеуміздің арамыз ашылып бара жатты. Бірде Айбар іс сапарға кеткенде, ұлым екеумізді үйден қуып шыққан кезде болды. Қанша рет өле салғым келді. Бірақ баламды мынандай жерде қалдырсам, күні не болады деп оны да ойлаймын. Сөйтіп жүргенде екінші балам дүниеге келді. Өз баласы болды. Мүмкін ұлымды енді бөлер ме екен деген қорқынышым бекер болып шықты. Күйеуім сол бұрынғы қалпынан айныған жоқ. 3 баламызды да жақсы көрсе, бірде еркелетіп, ашуланса бірде жазалайтын. Кейін қайныным үйленем деген соң, біз бөлек шықтық. Қазір біздің 4 баламыз бар. Енем біздің қолымызда тұрады. Атам дүние салған. Үлкен ұлы даңғарадай үй салғанымен, енемнің бұрынғы істеген қылықтарына тойғанмын деп, абысыным оны жолатқысы келмейді. Күші кеміп, қартая бастағанда келін болып түскендіктен бе, кіші келінге енемнің тісі батқан жоқ. Ол ерке келін болды. Күйеуімен ренжісіп қалса болды, үйіне кетіп қалатын. Жалынып, жалбарынып енем қайта ертіп келеді. Оған қатты сөйлемек тұрмақ, оның асты үстіне түсіп тұратын. Бірақ сол көп төркіндеудің соңы ақыры ажырасумен тынды. Қазір қайным да бізбен бірге тұрады. Енемнің адуынды шағындағы бар қаталдығы мен қатыгездігін үлкен абысыным екеуміз көріппіз ғой деп ойлаймын. Әсіресе мен көрдім. Кейде істеген қылықтарын, айтқан ауыр сөздерін есіме алсам, мен неге енеме қарауым керек? Мені түкке алғысыз көруші еді ғой деп ойлаймын да, кейіннен кешірімшіл болғаннан кішірейіп қалмайтынымды, қайта оған иіліп қызмет істесем, өзінің бұрынғы қылықтарына ұялатын шығар.
өкінетін шығар деп ақылға саламын. Кейде сөз арасында елеусіз айтқан болып, бәріміз де қателестік қой, қартаймайтындай көріппіз ғой өзімізді деп қояды. Өкінетін шығар бәлкім, сол қылықтарына кім білсін. Сондықтан жаза басып, жаңылысып, оң жақта отырып жүкті болып қалған қыздарға өзгеге күйеуге шығуға асықпаңдар дер едім. Басқаның баласымен бөгде босағаға сыю қиынның қиыны. Тек бағыма қарай күйеуім жақсы кезікті. Бәрінен де соған ризамын.